Өңірлік тұрақтандыру қорына жаңа өнім түсті. Ақтөбелік шаруалар қорға 3600 тоннадан астам көкөніс жеткізген. Бұл көкөністер табыс коммуналды базарында, шағын базарлар мен әлеуметтік дүкендерде сатылады. Қазіргі уақытта 2339 тонна картоп, 535 тонна пияз, 419 тонна қырыққабат, сосын 319 тонна пияз. Пияз салынып жатыр. Қазіргі уақытта осы жерде Ақтөбе облысының кәсіпкер басқармасы, сосын Ақтөбе облысының ауыл шаруашылық бөлімінен адамдар осы комиссия мүшелері осыраға келіп, сосын лаборатория сертификациясын жасалып жатыр. Қазіргі уақытта көкөністің сапасы тексеріліп жатыр. Көкөністерді сақтайтын қойма голландиялық құрылғылармен жабдықталған. Барлық талаптарға сай. Әкелінген өнімдер бұл жерде сәуір айына дейін сақталады. Көкөністердің басым бөлігі СХФ прикорный жауапкершілігі сектеулі серіктестігінің өнімі. Сондай-ақ жергілікті шаруалар картоптың Гала, Санта, Анна Пачайым секілді сұрыптарын өсірген. Биыл тағы Болат, ЛТД және Еламан 2014 қожалықтары қорға 200 тоннадан картоп тапсырған. Қазіргі уақытта жергілікті райондар әкімшіліктерімен жұмыс жасалынып жатыр. То есть өздерінің, олар заявка жібереді, каждый районның потребности бойынша біз тұрақтандыру қорынан өздеріне осы тұрақтандыру қорының бағасымен жібереміз. Қазіргі уақытта бұл картоп бағасы 67 теңгеден, 40 қабат 67 теңгеден, пияз 62 теңгеден және сәбіз 67 теңгеден. Қазір қалада көкөністерді қолжетімді бағаға табыс коммуналдық базарынан, сондай қаланың әр бөлігінде орналасқан халық сауда дүкендерінен сатып алуға болады. Смотрим на наличие болезней. И нету ни парши, мы видим, да, нету ни пятен, ни гнили нету. Комиссия мүшесінде картоп пен көкөністерді қарап шықтық. Картопта үш көкөністің сапалары жақсы. Кесіп қарадық. Ішінде барлығы таза. Енді сапасын қарап шыққаннан кейін маусым аралық кезеңде интервенция жасалып, дүкендерге шығарылады сатылымға. 10-15 пайыз нарық бағасынан төмен. Тұрақтандыру қорындағы көкөністердің бәрі жергілікті өнімдер. Ал қойманы өнімге толтыру үшін бюджеттен 240 миллион теңге бөлінген. Әлия Мырзағалиқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік.